лета. Скажи мне да, да лета. Кенталды көпшілік шоу-бизнес өкілі ретінде танитын, әрі тыңдармандарына тек шығармашылық жаңалықтарын жеткізетін. Бұл жолы олай емес. Таяуда ойда жоқта полиция бөлімшесінен бірақ шыққан әнші жігіт бейне жазба арқылы желідегілерден жәрдем сұраған еді. Я просто сейчас не знаю, где искать защиты от защитников, вот скажем так. Поэтому хотел бы обратиться ко всем своим коллегам, кто поддержит, выложит. Если вдруг что-то пойдет не так, меня больше 5 часов просто держали незаконно. Ну там максимум 3 часа только могут держать. Вот, а продержали около 5 часов. Бұл жайсыз жағдай 2020 жылы 13 шілде күні таңғы сағат 10:30 орын алған. Тәртіп сақшыларының құрығына іліккен Кентал түк түсінбесе де еш қарсылықсыз бөлімшеге барғанын айтады. Жарайды, енді аяқтан шу болмасын деп бардым. Сосын бастықтың кабинетіне кірген соң маған айтылды, жаман сөздер айтылды, бір жаман әрекет жасады. Бастауға іліккен әнші бұл әрекеттің себебін сұрағанда құқық қорғау орган өкілдері мына видеоны көрсеткен. Я обращаюсь ко всем, у кого стресс, кто переживает нелегкое время, у кого душевная боль, у кого-то проблемы в работе, у кого-то проблемы в семье, кого-то грызет кредит. Не переживайте. Мы все равно все умрем. Шындығында бұл ролик осыдан 4 жыл бұрын таспаланған екен. Әнші аталған видеоны вайн ретінде түсіргенін айтады. Ал осы жылы полиция күнінде шулы бейне жазбаны қайта желіге жүктеп, тәртіп сақшыларын төл мерекесімен құттықтапты. 4 жыл бұрын түсірген вайн ол ешқандай жаман бір ниет болған жоқ, біреуді мазақ қылу, ренжіту деген болған жоқ. Біріншіден ол жай ғана қарапайым сөздер, енді біз мәңгі емеспіз дегеніміз келді. Және де бір кредит бар, проблема неше түрлі қатты уайымға салмандар дегенім ғой енді. Көп ұзамай бұл іске қатысты Алматы қалалық полиция департаменті пікір білдірді. Талғат Кенжебулатовтың іс-әрекеті Қазақстан полициясының имиджіне елеулі зиян келтірді және оның беделін түсірді. Ал тәртіп сақшылары күндіз де түнде де медицина қызметкерлерімен бірге алдыңғы қатарда адал қызмет атқарып келе жатыр. Өкінішке қарай, бұл қайғы біздің әріптестеріміз де айналып өтпеді. Бұл қиын уақытта Талғат Кенжебулатов азаматтардың наразылығын тудырған видео жариялады. Бұл ролик қашан және қандай жағдайда түсірілгені маңызды емес. Ең бастысы оның авторы қазір коронавируспен бетпе-бет келген мыңдаған отандасымыздың қайғысы мен ауыр халін мазақ етіп жариялады. Басы дауға қалған Талғат Кенжебулатовтың аталған іске орай алғашқы сот отырысы 13 шілде күні өткен. Сот онлайн телефонмен болды. Екінші сотты күтетін боламыз, себебі әлі шешілген жоқ. Не болатынды. Иә, бұл мәселе әлі түйінін тапқан жоқ. Қазіргі таңда Кентал құзырлы органдардан келесі сот отырысына қатысты SMS хабарлама күтіп отыр.